Ассаламу алейкум, құрметті бокс сүйер қауым және қолғап YouTube каналының көрермендері. Біз әдеттегідей бокс жайлы жаңалықтар легін ары қарай жалғастырамыз. Себебі күні кеше ғана, яғни 8-ші сәуір күні ақшытын Техас деген қаласында кереметтей бокс кеші өтті. Бұл бокс кешінің басты жекпе-жегі Шакур Стивенсон өзінің қарсыласын уақытынан бұрын жеңген болатын. Meeting him with a straight left hand. Oh, there's a knockdown scored with a left. Бірақ бізге қызығы, бұл кеште біздің көршіміз, бауырымыз, тілеулес боп, жанкүйер боп, жекпе-жегін қарап жүрген Мураджон Ахмадалиев, филиппиндық боксшы Марлон Топалеске қарсы өзінің кезекті жекпе-жегін өткізген болатын. Естеріңізге салып өтейік, Мураджон Ахмадалиев осыған дейін 11 жекпе-жег өткізіп, оның барлығында жеңіп, тіпті 8 рет нокаутқа да жіберген еді. Oh shit. Timing jump. Енді жекпе-жектің өзіне келмес бұрын айта кететін нәрсе, ортаға Мураджон Ахмадалиевтің WBA, IBF белбеулер тұрған еді. Филиппинец бұған міндетті қарсылас болды. Сондықтан да бұл жекпе-жек жалпы негізі дұрыс өтеді деген үлкен үмітте едік. Бірақ Мураджон Ахмадалиев екі белбеуінен де айрылып қалды. Енді не болғанын, қалай болғанын енді түсінсем бұйырмасын. Бір құдайға аян шығар, енді шыны керек мойындау керек. Себебі енді Мураджон Ахмадалиев чемпион. Аяқтағы қозғалысы керемет. Контр шабуыл жасай алады. Соққысы мығым. Нокаутқа жібере алады. Білмеймін, не болғанын бұл жекпе-жекте бар ғой. Өзін шыны керек мойындау керек. Мураджон Ахмадалиевті осы жолы танымай қалдық. Енді қазір қарап отқан өзбек бауырларымыз ренжімес, бірақ Мураджон осы жолы таза жеңілді. Тіпті ортаға салынған екі белбеуді, чемпиондық қорғауда, бұның бәрі деген мүмкін емес нәрсе ғой былай қарап тұрғанда, енді шыны керек мойындау керек. Себебі енді Мураджон Ахмадалиев деген үлкен кәсіби боксшы. Ол деген ондай дайындықсыз, болмаса бір травмамен, болмаса бір қатты бір жарақатмен, уайыммен, психологиялық жаңағы дайындығы аз болған шығар, білмеймін енді, мен ол жағын енді айта алмаймын. Қалай мұндай кәсіби боксшы осындай жекпе-жекте өзін өзін қолға алмай, жиналмай, өзінің белбеулерін тасып, міне мә ала ғой деп беріп тастады ғой. Оған қоса филиппинский бір мықты боксшы болса жарайды. Ол енді 33 жекпе-жек өткізген, үшеуінде жеңілген, жаңағы 19 жекпе-жекте жарайды нокаутқа түсірген. Түсінемін иә, мықты екенін, енді филиппинцтер онсыз да апсет жасауға әбден бір үйреніп алған боксшылар ғой. Олардың да соққылары жақсы, техникаларда өзінің деңгейінде. Бірақ бұл деген Мураджон Ахмадалиев қой. Мураджон миға сыймайды ғой. В общем, иә, қалай болған күнде де контрактқа реванш жазылды деген үлкен үміттеміз. Келесіде Мураджонды үлкен биіктерден көреміз деген ойдамыз. Бірақ осы жекпе-жегі өтті қатты өкінішке орай болды. Тіпті танымай қалдық десек те болады. Себебі өздеріңіз көрген шығарсыздар, енді бұл енді толық жекпе-жекті білмеймін мен, қай интернеттен қарауға болатын шығар. Дегенмен мұндай жекпе-жекті енді көрмей ақ қойса да болады деген деп ойлаймын енді, шыны керек мойындау керек. иә, осындай жекпе-жектерден кейін кішкене көңіл күйім құлазып кетеді екен. Дегенмен біз мойымаймыз, өзбек бауырларымызға да тек сәттілік тілейміз. Үлкен белестерден көрінеді деген үлкен үміттеміз. Сіздер болса лайк басып комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Себебі жақында 15-ші сәуір күні Мейірім Нұрсұлтанұлы шығады. Өте мықты қарсыласпен, ол жайында біз бөлек шығарылым жасаймыз. Сонымен қатар Әбілхан Аманқұл, Бек Нұрмағанбет шығады және де барлық енді шығатын жекпе-жектер жайлы біз міндетті түрде айтатын боламыз. Және де бізде супер жұлдыздар шығады. Супер жұлдыздар жайлы біз бөлек шығарылымдар жасаймыз. Ең бастысы, жеңісті күндерде бірге жолығайық. Мураджон Ахмадалиевке тек сәттілік тілейміз. Енді реваншқа келгенде одан да мықты дайындалып, өзінің титулдарын қайтарып ал деген тілекті айтамыз. Жеңісті күндерде бірге жолығайық.